Не болды Дүлдүл? Алдағы жарысты елестетіп кеттің бе? Иә, бірақ бәрібір қатыспайтын шығармын. Неге қатыспайсың? Мен сені жарысқа дайындаймын. Асаубек екеуің қатысасыңдар, жарай ма? Жарайды, бірақ бәрінен озып кетемін деп уәде бермеймін. Жарайды ұялшағым менің. Ал бәрінен озып кетсең қайтесің? Білмеймін, Батыр би. Қуанатын шығармын. Өй, біздің ұйқышылар әлі оянған жоқ па? Мен барып оятып келейін. Ал сен Ақылбұс атаға бар. Жарыс ережелерімен танысып ал. Мүмкін мен нағыз жүйрік көлік болатын шығармын. Мүмкін. Жарысқа кім қатысады? Мен қатысамын. Жарыс қашан болады, Батыр би? Мен бірінші болып келемін. Көршілес көшеде желмен жарысқандар деп аталатын жүйріктер сайысы болады. Оған барлық ауылдардан сендер сияқты көліктер қатысады. Ақылбұс ата екеуміз сендерді де қатысады деп айттық. Ал сендер не дейсіңдер? Иә, алақай, жарыс болады. Ендеше жарыстың шарттарымен танысып алыңдар балалар. Ол үйдің қабырғасында жабысып тұр. Мен бірінші көремін. Батыр би, бүгін Дүлдүл бізге тағы да жол белгілерін үйрете ме? Әрине Аяру, біз бүгінде үйренеміз. Ал, қане кеттік аулаға қарай. Былай тұршы, мен көремін. Былай тұршы, Тұлпар. Мен көремін. Мен әлі оқып біткен жоқпын ғой. Балалар, таласпаңдар. Мен дауыстап оқып беремін. Ақылбұс ата әлі келген жоқ. Сондықтан сендерге мен түсіндіремін, жарай ма? Сонымен желмен жарысқандар деп аталатын жүйріктер сайысына біздің ауланың атынан Асаубек және Дүлдүл қатысады. Мен бұл жолы бірінші келем. Ал мен қатыспаймын ба? Ой, достар, алдымен орын алу керек, одан кейін барып мақтану керек. Дүлдүл, сен бізге сенбей тұрсың ба? Мен жылдам жүргенде қалғандар шаңға көміліп, жан-жаққа шашылып қалады. Мақтаншақтар-ай, бүгін жарысқа жақсылап дайындалуымыз керек. Қазір барлығымыз алаңқайға барамыз. Сол жерде дайындаламыз. Ал кеттік. Менің соңымнан жүріңдер. Осының ақ көзінің жасы таусылмайды екен. Сен неменеге жылап тұрсың? Мені ертең өтетін жарысқа қатыстырмайтын болды. Батыр би, бармайсың дейді. Жоқ, сен сияқты өте жүйрік көлік жарысқа қатысу керек. Не? Батыр би ұрсады ғой. Сен қатысасың. Қорықпа, Батыр биді қайтесің. Сен менің командамның атынан қатысасың. Біз үшін бірінші орын алып бересің. Бірақ мен Батыр бидің тобындамын ғой. Енді менің тобымның мүшесісің. Айнабек. Маған Батыр би содан кейін ренжіп қалады ғой. Ренжімейді. Жарысқа қатыстырмай қойған өзінен көрсін. Батыр би, сен не істеп жүрсің? Тұлпар қайда? Жаңа соңымыздан келе жатқан сияқты еді ғой. Ол келе жатқан болатын. Мүмкін ол өкпелеп қалған шығар. Неменеге өкпелейді? Жарысқа қатыспайсың деген үшін. Батыр би, осы үшеумізде қатыса салсақ болмай ма? Тұлпар шынымен өкпелеп қалды ғой. Жоқ, жарысқа әр ауылдан 2 көліктен ғана қатыса. Онда менің орныма Тұлпар қатыссын. Жоқ, Тұлпардың қорқақтығы бар. Біреу қорқытса, ол жылдам жүре алмай қалады. Ал мына белгілерді көрдіңдер ме? Қазір осы белгілердің арасынан жүріп үйренуіміз керек. Ал, Асаубек, баста.
Ай ару, жылдамдатсаңшы енді. жарайды. Мына түріңмен сені ақылбыз атаның өзі осып кетеді. Міне, енді дұрыс. Естеріңде болсын. Бұл жарыста кім жылдам? Сол ұтады. Енді анау тұрған бағананы көрдіңдер ме? Соған дейін жылдам барып шұғыл бұрылып, бері қайта келуді үйренесіңдер. Мен бастайын. Ал, Асаубек, көрсет өнеріңді. Шұғыл бұрылғанда абайла, Асаубек. Өй, сен де айтады екенсің. Ой! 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 Негізі бұрылдым ғой. Ой, тек байқамай қалдым. Еш жерің ауырып қалған жоқ па, Ағатай? Ой, жоқ. Ай ару, қорықпа. Ой, енді мені тартып тұрғызсаңдаршы. Ой, Ертең жарыста осылай құлап қалсаң, саған ешкім көмектеспейді. Сондықтан өзің тұрып үйрен. Біз аулаға кеттік. жоқ, жалғыз тастамаңдар мені. Жүр, Өзім аулаға барайық. тұра алмаймын. Өзі де біраздан соң кеп қалар. Ой, мен сендерді дос екен десем, қайтыңдар берей. Енді қайтып тұрсам екен. Ой. Ай, балаларым, ай, енді намысқа тырысып көріңдер. Батыр бидің үйреткенін жақсылап ұғып алған шығарсыңдар. Әрине, құлағымызға құйып алдық. Жарысқа қатысатын көліктер өте көп сияқты ғой. Әрине көп. Бұл жарысқа сендермен бірге 300-ден астам көлік қатысады. Жолда өте абай болыңдар. Айтпақшы, біздің тұлпар келді ме? Жоқ, түнде де келмеді. Жарысқа қатыспағанына өкпелеп қалды ғой деймін, ата. Тұлпарда қатысыншы деп айтып едім. Батыр беп рұқсат бермей қойды. Ақылбыз ата, тұлпар әні кетіп барады. Жайбасардың тобымен бірге жүрме? Демек тұлпар бүгін жарысқа қатысады деген сөз. Жоқ, ол Жайбасардың тобының атынан қатыспайды. Мен оған жол бермеймін. Сен неге Жайбасардың тобында жүрсің, а? Жүр, біз Батыр бипке айтамыз. Біздің топпен бірге қатысасың. Жайбасар маған жарысқа қатысуға мүмкіндік берді. Асаубек, тез арада бұл жерден кетпесең, мына күрзідей дөңгелекпен төбеңнен бір-ақ ұрамын. Ал жаның барда тайып тұр. Алматыда көліктердің қалай жүретінін көрсетейік. Ол бізді менсінбей, Жайбасармен достасып кетті. Кешке аулаға келген соң, мен оның сазайын берем. Батыр би, сен ақыл дедің ғой. Тұлпар да біз сияқты, ол да армандайды. Жарысқа қатысқысы келген екен қатыссын. Басқа біреудің тобында жүр екен деп, өз достарыңды жамандыққа қалай қиясыңдар. Ол бәрібір сендердің бауырларың болып қалады. Солай емес пе, дүлдүл? Ал кәне жарысқа дайын шығарсыңдар. Қазір басталады. Құрметті көліктер, менің есімім Сөйлер. Осы қаладағы дауысы ең жақсы шоумен ретінде мен бүгінгі жарыстың барысын хабарлап отырамын. Желмен жарысқандар сайысына әр ауладан 2 көліктен қатысады. Ереже біреу, тек бірінші келуге талпыну керек. Ал үздік үштікке ілінген көліктерге біздің сыйлығымыз бар. Ол Астана қаласында өтетін бүкіл әлемдік желмен жарысқандар жүйріктер сайысына жолдама.
мына жарыс алаңындағы даңғыл жолмен шеңберден 7 мәрте айналасыздар. Ал не дейміз? Дөңгелектеріңе шаң жұқпасын мырзалар! Жылдамдығына көз ілеспейтін көліктер. Дайындаламыз. 3, 2, 1, Кетті! Қолдау көрсетіп атырайық. мырзалар! Алға! Өй! Сенімен сөйлеспеймін. Бар да Шайбасарыңмен сөйлес. Асаубек, кешірші мені. Қаласаң мен жарыстан бас тартай. Хе-хе, менен озалмайтын болған соң. Айтып тұрсың ғой. Сенен озылмаған түк емес. О, шіркін-ай, не деген жылдамдық. Мына көлікке көз тимес. Осылай жылдам жүретін болса, бірінші келетіні даусыз. Қазір кітапшама қарап алайын. Я, бірінші келе жатқан көліктің есімі Тұлпар. Алға Тұлпар, Тұлпар! Тұлпарға қолдау көрсетіңіздер, туысқандар! Мен саған көрсетемін әлі. Асаубек, неге ақырын жүріп келесің? Қайдағы ақырын? Мен қатты жүріп келемін. Мықты болсаң, бар да Тұлпарды қуып жет. Жарайды. Бірақ сен де тездет, мен кеттім. Не Асаубек, шаршап қалдың ба? Мен шаршамаймын. Онда неге мың бұралып, майысып келесің, а? Тұлпар әлі бірінші келеді. Оған ешбір көлік жете алар емес. О, міне Тұлпардың соңына тағы бір жүйргілесті. Қазір кітапшама қарап алайын. Я, бұл көліктің есімі Дүлдүл. Сонымен Дүлдүл Тұлпарға жете алар ма екен? Ең соңғы Айналым кім озады? Кім озады, а? Тұлпар, сен жүрексің! Тұлпар! жүйрігін мына Тұлпардың ешкімді жеткізер емес. Соңғы айналым аяқталуға жақын 50 метр қашықтық қалды. Мен айтып болғанша Тұлпар мәреге бірінші болып жетті. Дүлдүл 2-ші орын, ал 3-ші орын. Қазір кітапшамнан қарайын. Шаң тимес есімді көлік 3-ші орынға ие болды. Жеңімпаздарды құттықтаймыз. Шаршадым. 39-шы келдім. Ал мен бірінші келдім. Бірінші келсен қайтайын. Жүр, кеттік. Ауламызға қайтайық. Қане, қатарға тұра қалайық. Бүгін де жол белгілерін үйреніп алайық. Алақай, біз Тұлпар екеуміз. Тұлпар жоқ екен ғой. Ол әлі келеді. Алақай! Әне Тұлпар келе жатыр. Тұлпар, сені жарысқа бармай қойғаным үшін кешірші. Айтқан сөзіңді тыңдамағаным үшін сен мені кешір. Сен үлкенсің ғой, үлкенді тыңдау керек еді. Достар, мен де жолдама алдым ғой, бірақ мен Астанадан келдім. Маған жолдаманың не керегі бар? Менің орныма Астанаға Асаубек барсын. Менің жолдамамды ала ғой. Бай, өте білімді екенсіңдер ғой. Мынау бәрібір өзінің достарына кетіп қалды ғой. Иә, менің ойымша ол дұрыс істеді. Иә, бүгін не үйренеміз? Ал ендеше мұқият болыңдар. Мына белгі нені білдіреді? Мен білемін. Мынау қосу белгісі. Асаубек, ойланып жауап берсеңші. Ойланатын несі бар? Қосу деп тұр ғой. Бірақ нені қосу керек екен, а? Бұл белгіні жолда көрсеңдер, естеріңде сақтап жүріңдер. Бұл алғашқы медициналық көмек дегенді білдіреді.